Ал эми мына кыргыз эл артисти Жолболду агабыз ошол сиз мына тактап жазып даярдаган чыгармалардын ичинен Молдо Нияз атабыздын бир чыгармасын азыр аткарып берсин. Анда Жолболду агай кезекти сизге берелик. Мен жана 90-жылдардан кийин мен дагы жана улуу акындардын ырларын ырдап, кайра ошолорго бир экинчи өмүр берейин деп аракет кылып жүргөндө жана жеңи жок, барып ушул жанагы көптөгөн көз өтүп кеткен акындардын элдик дастандарды, элдик ырларды элге кайрадан бир кайрып берейин деп аракет кылып жүргөн маалда ушул күндөрдүн биринде ушул Омар акадан мындай чоң конверт кат келген да, Жалал Абадта жүргөндө. Анан көрсө ошондо мага ыраазычылыгын айтып, мындай жакшы кылып атасың, ошо улуулардын арбагы колдосун. Эми дагы мындай бир эки эл билбеген, сен билбеген акындар бар да, ошондо ушу Молдо Нияз менен Нур Молдонун жакшынакай бир ырларын жөнөткөн экен да. Ошонун ичинде ошол Молдо Нияз атабыздын жанагы Алым Кул аталык жөнүндө абдан сонун жазган көлөмдүү чыгармасы бар экен. Анан Даткайым деген жакшынакай бир дастан, бир бар экен, бир сулуу аялга арналган. Бул эми тарыхый дастан экен, мындай окуп, азыр угуп көргөндө элдер деле билет. Мен муну ошол кезде Кыргыз радиосунун алтын фондусуна жаздырганмын. Ал берилип жүргөн, кийинки маалда эмнегедир кичине берилбей жүрөт. Эми дагы сөз болор. Эми жанагы кыргызда бир сөз бар. Миң уккандан бир көргөн дейт. Бул жана биз сөз кылып элеген айтабыз да, кийинки маалда кээ бир акындарды оозеки сөз кылып. А бирок ошол ыр деген өзү колдон келсе ырдалып туруш керек да. Ошо ырдалганда анан ошол элге жетет, ошол жалпы элге жетет. Ошонун ыр аркылуу ошол акындын ким экени билинет да. Эми бул жанагы Даткайым деген ыр эми багы түштүк кыргыздардын матиринде, ичкилик кыргыздардын матиринде жазылган ыр болгон үчүн муну ар кандай эле обонго сала берсе болбойт экен да. Ошону өзүнө ылайыктуу обон жаратып, өзүнө ылайыктуу обон менен ырдабаса баягы ачылбайт экен. Ошон үчүн мен баягы ичкилик кыргыздардын обонуна салып, кичине обонду кошуп дегендей көркөмдөп, анан кийин ошол кезинде ошол ырдап жүрдүм эле. Азыр эми ушул ырды ушул дагы бир жолу ушул угуучуларга тартуулап коелу. Жакшы болот. Kitapta özüm görgönmün beyişva tozok jolunu katap gördüm şo jolda hanavat sozok oyunu toprak belge barganda bulugup gönüm oluktu bazar korgun men barsam min gülü mundus törösü min başı maksıt joluktu mingeni jorgo göçüldüp birge gettim koşulup öküm kılıp biyige ökümdere maksat min başı ulluğa yan gündürdü alıp kirdi büyüge gözüm düştü törüge jaynamaz gillem salıptır jata turgan jerige sarala gi salgаны sarkardaga munasып salam kıldın algаны atul maksat min başı akşım kar eken salgаны akundun kızı çüröktөй ayjamal sulu algаны torala tuygun salgаны törölür kızın ayımday bir şahardın bası min başının algаны akurjunu bazarlık salıp geldi min başı kızdargan arzılap kızıl şurru çaşpapik alıp geldi min başı bazardan gelgen buyum dep birini kolgan almadı kızdan sulu Datkayım kıya gözün salmadı suksur moyun su talday sululuğum men bildim sungan butun civagan ululuğum men bildim ululuğun surrasan kumarcan çabar eken kumarcanın apası alım kança bar eken cannat eken talimi zalim kança bar eken bir görgen can gayrılıp karaşka
жарашқанын айтамын, жаннатта үй төрді, жағалмайсың дудаткайым, жарашқанын айтамын, сыры судай сымбатту, сәулетіңдің айтамын, ақ үйінің төрді, ұры соғатар он сандық, оңдоп килем жүк жиып, олтурсаң аптабайымдай, дәулетіңдің айтамын, атайын келген мейманға, аштуулығың айтамын, екі қолың борындай, баштуулығың айтамын. Босоғы жайың оңында, мұратқа жесім мен башы, датқайым сенің дорыңда, қатық қылат пұштырып, қаймағы қалың сүттігі, 60 жылқы қалыңы, алып тұрғыз үстігі, жақшының қала санаты, қалды қаштай ойнотот, қайчында екі қанаты, қатын алса үстігі, қапа болып қайғырбайт, жақшы зайы бадаты, айылың қонсын чатқайым, атын кеттің ар жерге, ай жаман сұлу датқайым, аттай қылтаттар жерде, байғадыршылық болушы, малы пулу бар жерде, атыны жақсы шығарып, айтып жүрем ар жерде, баштығыны тор қылған, базарда үйін гүл қылған, ағын су қылу башыны, азиз қылу бар жерге, алғанының башыны, чайы қайнап құмғанда, майы қайнап қазанда, аты жақшы датқайым, ашымын чафазанда, мазасы балдай ашының, ортосында қалы бар, билікте екі қашының, босоғы бойлу қара чач, мұнчая музым болыр бұ, ақ бетінің ортосы, анардай қызыл болыр бұ, көзі жақшы датқайым, көк чайды көв açық деп, памел чайды сасық деп, қара чайды қайнатып, қаймақтап шире чай қылат, мөрлеген қағаздай, датқайымдың ақ беті, көрсең көзің тайғылат, ар жерде болса кем емес, атан тайлығы мақсыттай, датқайымдың жамалы, ақ тамағың ақ сүттей, ақ беті айдың жүзіндей, көздері чилги жүзімдей, чачы қара құндыздай, сарқы шолпон жылдыздай, қашы қара пилдіктей, қолдыры қойын жилдіктей, қонодың өскен гүлдіктей, сұлтан бе ойын қарасаң, судан шыққан сүлдіктей, қуыршақтай датқайым, құмарлы көзі сүзілдіп, күріштей тіші тезілдіп, қалтардай болған бойыңды, қаншы уақыт болса даң, қарағың келет үзіліп. Датқайымды мен айтсам, күндіз тұтқан ұрозы, сиямдарша бар екен, түндікта байлаған, қиямдарша бар екен, Құдай арқандың алғаны, ағачайым қара көз екен, туйғын түрің айымы, тұмар жанша бар екен, аты шыққан аламға, алым бектің алғаны, құрман жанша бар екен, бақыт бектің алғаны, базар жанша бар екен, сұлтан мұрат айымы, сұқсұрғанша бар екен, атам бектің алғаны, айша жанша бар екен, ырыс құл бектің алғаны, қанышаша бар екен, марғанал ұлық шарыда, қазы қален айымы, құмар жанша бар екен, Сарталаның сазбұлақтан су алған, Самарқанша бар екен, көп жерде жақшың айым көп, көргенім көзі жақсы датқайым, көргөсем қайдан білдейін, көрген үшін сен айттым, жақшылығын көп айттым, жамалыңды төп айттым, үстіме қатын алды деп, үшкірбеген датқайым, кем болот бүтін наным деп, кейбеген датқайым, сұлтандықта сен жүрсің, ясыр болды датқайым, қиялыңды бұзбайсың, қызмат қылдар датқайым, ұрматың ұлы көрінет, ырысқыңды кім тыяр, қорғошо
менен надыр бол, қолыңа келіп су құяр, қазы етіп қарматқан қаршығаның қанаты. Айта берсем түгенбейт датқайымдың санаты, алтындан екен иігі, айбар түп екен ешігі, күміштен екен бешігі, күнде жиын ешігі, дұқабаң екен бешігі, doğur екен ешігі, гүлдей назик көңілі, қам болбосын датқайым, өмір өтіп кеткенше қам болбосын датқайым. Датқайымдың атыны көшкенде құлдар тоқусын, санатыны саз жазым ей, көргендер сүйіп оқусын.